Шетел жаңалықтары. Америка ұлттық ғарыш агенттігі айға роботталған зонд ұшырды. Ол айдың айналасындағы тозаң мен газды зерттеу керек. Аппарат Вирджиния штатының Валоп аралынан көкке самғаған. Ғалымдардың болжамына қарағанда ай бетіндегі шаң электрмен қуатталған және ол қандай да бір себеппен топырақтан көтеріледі. Ұшырылған зонд сол теорияны сынау үшін айдың төменгі орбитасына шамамен 60 күннен кейін жетіп дерек жинай бастайды.